Семейде қарт ертістің жағасында ерекше сая жол пайда болды. Онда кеңестік көсемдер мен ақындардың мүсінін кездестіруге болады. Оларды Берхан Жұмаділов есімді қала тұрғыны қайтадан жаңартып орналастырыпты. Берханның айтуынша мүсіндердің көп бөлігі қоқыстан табылған екен. Толығырақ тілшіміз Сәруар Қабдолла тарқатады. Берхан Жұмаділов көрші қолаңдарын үнемі таңғалдырады. Себебі ол бірнеше жылдан бері ертіс жағалауын көркейтумен айналысып келеді. Оның соңғы жұмысы көпшілікке түрлі әсер қалдырған анық. Берхан ертіс жағасына кеңес үкіметінің көсемдері мен ақындарының мүсіндерін жинап, киіз орындарға орнатып қойған. Во-первых, это же красиво. Біріншіден бұл әдемі, демалып жүрген адамдар қызығып қарайды. Яғни мұнда келгендер бар назарын салып сүйсінеді. Менің бұл мүсіндерді жинау себебінің астарында ешқандай мақсат жоқ. Тек әдемілік үшін, әрі хоббиме айналды десем болады. Мүсіндердің көп бөлігін Берхан қаладағы қоқыс үйінділерінен тауып алыпты. Арнайы маманның көмегімен оларды қалпына келтірген екен. Оның жағалауды осылайша мүсіндер қойып, көріктендіріп жатқанын байқаған тұрғындар ризашылығын білдіруде. Если бы так каждый человек на своем вокруг себя бы обустраивал, у нас бы не город. Егер әр адам өз айналасын осылай көріктендіретін болса, біздің қаламыз гүл толған баққа айналар еді. Мысалы, Ресейден шаһарға көп қонақ келеді. Олар өздері келіп демалған соң, келесіде достарын алып келеді. Сондықтан Берікханнан әр семейліктің үлгі алуына болады. Ал Берікхан алдағы уақытта Алаш Көсем Әлихан Бөкейханов пен Батыр Бауыржан Момышұлының ескерткіштерінде сая жолға орнатсам дейді. Алайда бұл ойын жүзеге асыру үшін біршама қаржы керек. Айталық былтыр ол өз қаражатына ертіс жағасына ойын және демалыс алаңын салған болатын. Қазір бұл жер семейліктердің сүйікті демалыс орнына айналып үлгерді. Сәруар Қабдолла, Медет Өмірханов, Семей.